Алматыда соңғы 6 жылда қайта даярлықтан өткен 3000 адамның 60% тұрақты жұмысқа орналасқан. Бұл мемлекеттік жұмыспен қамту 2020 бағдарламасының нәтижесі. Қазіргі кезде осы бағдарлама аясында жаңа кәсіп игерем деушілердің қатары артып келеді. Бір мамандықпен шектелмей, білсем, үйренсем деушілердің көбі жұмысқа орналасқан. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Гүлнұр Ерешова есеп-қисапты сан мен сапаны жақсы білетін маман. Көп жыл банкте есепші болып еңбек етіпті. Алайда оңтайландыру кезінде жұмыссыз қалады. Бірақ мойымай, қоғаммен байланыс мамандығын игеруді ойғырады. Сөйтіп, 3 айлық қысқа мерзімді оқыту курсына қабылданды. Өзін өзі тани білген адам данышпан деп менің өзім анам айтып отырады. Адам өзін өзі дамытып отыру керек. Өйткені ол өмір тұрмайды бір орында. Әрқашан жаңарып жатыр, сол үшін бізде өзімізді, ойымызды өзгертіп, осы заманға сай болуымыз керек. Алматыдағы халықты жұмыспен қамту және қайта даярлау мемлекеттік бағдарламасының ауқымы кеңейіп келеді. Қысқа мерзімді курстарда жалпы 102 маманды оқытылады. Олар шай оқығанға, оларға арнайы стипендия төленеді, содан кейін арбер қатынаған жол қатынастарын төленеді. Сонымен қатар жаңағы мемлекет тарапынан қарастырылған қаржы бар. Оны барлығы біздің орталық арқылы іске асырылып отырады. Мамандарды қайта даярлау мен қысқа мерзімді оқыту қаладағы 24 кәсіби білім беретін колледж бен 15 жоғары оқу орнында жүргізіледі. Қазіргі таңда мамандық алғысы келетін 2200 адам оқуға жіберілді. Олардың курстардан өтіп, қолына сертификат алған соң жұмыс бастауына мүмкіндігі мол. Алматы, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматы.